Алматыдағы Құлжа күре жолы мен Рысқұлов даңғылындағы жолайрықта көлік қозғалса ашылды. Жаңа эстакада мегаполистегі кептелісті азайтуға септеспек. Жолайрық құрылысында 500 адам жұмыс істеді. Мердігерлер енді жақын арада аймақты абаттандырып, қаланың оңтүстігі мен солтүстігін байланыстыратын жүргіншілер көпірін салуды жоспарлап отыр. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев пен Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек жұмысшыларға алғыстарын жаудырды. Рахмет сіздерге, еңбектеріңізге. Елордамыздың туған күні, соның қарсаңында үлкен жобасқа қосылған қуаныш бәрімізге. Которая соединит город и аэропорт. Қала мен әуежайды жалғап тұратын нөмірі екінші эстакаданың ашылуы көлік тығынын болдырмайды және жолдағы уақытты 15 минутқа қысқартады. Бұл жол торабы үлкен жоба. Ол біздің қаламыздағы көлік кептелісін азайтуға септеседі. Сондай-ақ шығыс айналма жолы арқылы қала орталығына үздіксіз қатынауға мүмкіндік береді. Бақытжан Сағынтаев пен Бауыржан Байбек жұмыс сапары кезінде индустриалды аймақтағы бірнеше өндіріс орнын аралады. Ол болат құбыр шығаратын Asia Steel Pepe зауытымен жоғары механикалық торлар мен панельдер өндіретін Tokyo Rope Алматы кәсіпорны. Сонымен қатар Hyundai Trans Kazakhstan құрылысымен және заманауи электробус шығаратын Falcon Eurobus автозауытының жұмысымен де танысты. Жаңа электротранспорт осы айдан бастап Төле би көшесімен жүретін болады. Алматыда жиналған электротранспорттың сапасын Сағынтаев пен Байбек өздері мініп тексеріп көрді.